Иранда 170 жолаушысы бар Украина ұшағы апатқа ұшырап, бортындағы азаматтардың барлығы қаза тапты. Боинг 737 Тегерандағы Имам Хомейни атындағы халықаралық әуежайы маңына құлаған. Белгілі болғандай, лайнер әуеге көтерілген соң көп ұзамай байланыс үзілген. Ақпарат құралдарының хабарлауынша, ұшақ Тегерандан жергілікті уақыт бойынша сағат 5:15-те ұшып кетуі тиіс болған, бірақ рейс 1 сағатқа кешіктірілген. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр.